Бүгін енді қайда бара жатырмыз? Магазинге бара жатырмыз, иә? Бізбен бірге болыңыздар. Ей, Хафиза. Привет, привет, дейді. Мадиша. Хадиша. Бізде дала бүгін күз. Күн бар ғой, көктемнің күні болып тұр ғой, көктемнің, иә? Иә, еще қарлар еріп басталады. Иә. Пока, Хафиза, бізде тоңғырық сосын деген киіндіріп қойдық қалың қылып. Достар, біз магазинге келдік. Денисламға ертең футболға барады Денислам, соған автобуста, машинада жүрегі не береді. Соған не істеуге келдік? Мятный құрт алуға келдік. Хадиша. Зеленый. Не қойды ана? Қайсы? Анасы. Қойды. Китайский. Китайский заттар. Қайда, жоқ па? Жоқ, ана жіпті көріп кеттік. Хадиша, кеттік, Хафиза. Мында жіптер бар екен. Не бар екен? Қазір китайский нәрселер басып кеткен, иә? Мына қара. Ана құрсын ойшы. Ал. Ала ғой. Сал, ал. Сал, Хапи. Не аласың? Сок? Ha, сок алдым ғой. Ой, Алла. Не аласың, ал, ал. Хапи, мына жаққа шық. Кел, мына жаққа кел. Кел, сок аламыз, кел. Қандай? Ал, давай, иә. Екеуіңе екеу ал. Мама, Денислам, сен де жейсің ба? мама, ана, ана, ана. Ай, Алла. Тыңдамайды. Алам, алам деп бәрін салып алып жатыр. Білмеймін, не алып жатқанын. М, Қайсы? Мгм. Құрттан құрт, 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 құрт. Ал. Қойып тұрған жоқ. М, Мына жақта Иә. Болды ма? Неше айран алдыңдар? Екі. Бұл айран емес, сүт ол. Айран ғой? Аласың, мажу. Мажу, мажу деп жүр. Мороженое сұрап жүр күннің суығында. Не ала? Достар, біз шықтық. Как всегда, Хади, Хафиза за пар, неден? Нет? Кассадан менті салып, ақшасын төлемей, шайнап, сөйтіп үлгеріп, позорымызды шашып үлгерді. Сосын барып ақшасын төледік, оны көргеннен кейін, иә? Достар, мен аз пакет, пакетке аз ғана алып бердім енді қатты. Себебі тәтті көп жеуге болмайды. Тәтті деген зиян балаларға. Бір тәттінің ішінде қанша қант бар. Паркте барайық десек. Хафиза, қарашы. Хафи. Хафиза бармаймын дейді паркке дейді. Үйге, мама, үйге қайтайық дейді. Айтшы, Хафиза. Хафиза, айтшы. Бармаз дедім. Қайда барамыз? Қайда барамыз? Не, мынау Хафиза үйге қайтайық, мама, дейді. Мына екеуі паркке барайық.